Армысыздар, эфирде диалог бағдарламасы. Таяуда Қазақстан Халық Ассамблеясының 22-ші сессиясы өтті. Алқалы жиынға солтүстік қазақстандықтар да қатысты. Бүгін біздің студиямызға Қазақстан Халық Ассамблеясының мүшесі Уәлиханов ауданының орталықтандырылған кітапхана жүйесінің директоры, аудандық мәслихат депутаты Күләш Нағымжанқызы Егінбаева келіп отыр. Күләш Нағымжанқызы, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Елордада өткен ассамблеяның сессиясына облыстан бір топ азаматтар барып келді. Делегация құрамында сіз де болдыңыз. Бұл тарихта қалатын алқалы жиын. Ең алдымен осы сапар жайында өзіңіздің алған әсеріңізбен бөліссеңіз. Енді мен өте қуаныштымын. Сол осы делегацияның құрамына менді қосқанына, өйткені осы биылғы 22-ші сессия ассамблеяның әрбір ауданнан бір-бір адамдар қатысып отыр. Ол бірінші рет деп естідім мен, сондықтан өте қуаныштымын өзім осындай мынау тарихи сессияға қатысқаныма. Ал енді 23 сәуірде мына бейбітшілік пен келісім сарайында Қазақстан президенті, Қазақстан халық ассамблеясының төрағасы, сол кісінің төрағалығымен өткен 22-ші сессия былай айтқанда мәңгілік ел, бір ел, бір тағдыр атты несімен өтті. Осында атаумен өтті. Атаумен өтті. Сондықтан осы енді сессияда біз енді одан бұрын барғанда өзіміздің былай айтқанда бағдарламамыз болды. Оның алдында біз олимпиада чемпиондарымен кездестік. Көбінесе Лондондағы болған олимпиада чемпиондары болды. Ал енді ол кездесуде өзіміздің көзімізге жас келіп, сондай қуанып, анау чемпиондардың жанында отырғанымызға өте қуанышты болдық. Бір жақсы керемет сондай бағдарлама болды. Одан кейін сол жерде «Золотой олимпийский маршрут» деген кітаптың презентациясы болды. Тұсаукесері болды. Сол кітапты көрсетіп, ол кісінің былай айтқанда жазған журналистпен сол жерде кездестік. Өзіміздің Башмаков Анатолий Афанасьевич біраз сөз айтты. Біздің облыс туралы, одан кейін сол олимпиада чемпиондары туралы. Сондықтан мен ойлаймын, бұл өте бір есте қаларлық, тарихи өзімнің өмірімді есте қалатын жақсы бір жайт болып тұр. Сіз сонымен бірінші рет қатысып тұрсыз? Мен бірінші рет қатысып отырым. Өйткені бұл сессияға сол айтып өттім ғой, жаңа аудандардан биыл осы 13 аудан қатысты. Делегацияның құрамында әрбір ұлт өкілдері болды. Өзі осы этномәдени орталығының жетекшілері болды, ардагерлері болды. Одан кейін мынау діни бірлестігінің өкілдері болды. Одан кейін депутат мәслихаттары болды. Сондықтан өте бір жақсы керемет бір өзіміздің мынау солтүстік Қазақстан облысының делегациясынан 56 адам барды. Әрбір облыстан ең көп біздің облыс болды. Сессия қанша уақытқа созылды? Сессия біз өзіміз 4-ті басталды. Анау концертный программасымен барлығымен біз 8-ден аса босадық. Ал енді өзі елбасы сөз сөйлегенде былай айтқанда әрбір өзінің кейін сөйлеген адамдарға өз қосымша сондай бір жақсы лебіздерін айтып, біздің мынау солтүстік Қазақстан облысының 17-ші мектептен тарих пәнінің мұғалімі сөйлегенде елбасы тіл туралы айтып өтті, үш тіл туралы. Сонда айтты, мен елбасының осы саясатын қолдаймын, үш тіл міндетті түрде балалар оқу керек, білу керек. Мынау анау балалар балабақшасынан білу керек деп сөйледі ол мұғалім. Содан кейін былай айтқанда біздің мектепте деді, біз 9 тіл оқып үйреніп жатырмыз деді. Содан кейін мен дейді осы елбасына бара жатырмын, елбасының алдында сөз сөйлеймін деп өзім балаларыма, оқушыларыма айтқанда оқушыларым нанбады дейді. Нанбағанда елбасы орнынан тұрып, әгі мұғалімнің жанына барып, бірге карточкеге түсіріп, мына балаларыңа көрсетіңіз деп бетінен сүйіп, сондай жақсы бір сондай нелер болды енді. Елбасы өзінің мынау доклад жасағанда айтып өтті, біздің елге мынау репрессия жылдары
қандай-қандай ұлт өкілдері келген. Өзінің бұл айтқанда кішкентай отбасында айтып өтті. Менің отбасыма бір отбасы келіп қосылды, үш баласы мен деп басқа ұлт. Солармен өзіміз қатарлы өсіп, тәрбиеленіп, бірге туған туысқандарымызда қазір қатысып отырмыз деп. Сол енді бұл елбасының отбасына осындай жағдай болғанда бұл сол кездегі әрбір отбасына болды. Әрбір отбасына әр ұлт өкілдері келді. Сондықтан мен өзімді бұрын ата әжелерінен еститінмін. Біздің Қызыл Туға Уәлихан ауданына келгенде біз өзімізбен бірге балаларға қалай бөлеміз, сол көрші отырған немістер отбасына да өзіміздің сүтімізді, нанымызды бөліп беретінбіз деп. Соны мен өзім елестеттім елбасы айтып атқанда. Сондықтан ол барлығы тарих, ал енді ол айтқан елбасының саясаты, ол біздің енді алдымыздағы тұрған жоспар, ол қысқа мерзімді стратегия 2050, одан кейін мынау 5 реформамыз, одан кейін мынау жоспар жолдауымыз, нұрлы жол болашаққа бастар жол, мәңгілік ел, ол біздің ата-бабаларымыздан келе жатқан, бұл айтқанда арман. Сол арманды біздің ел басымыз, қазір міне Құдайға шүкір, біз оның бәрлігін жоспарлы тұрса, оның бәрлігін еңбек етіп жасап жатырмыз, еңбек етіп оны орындап жатырмыз. Ал енді мәңгілік елді, оны біздің ары қартай балаларымыз, немерелеріміз, шөберелеріміз жалғастырады деп ойлаймын. Ол бүгінгі идея емес. Бұл мега жоба, әрі қартай ұрпақ-ұрпақ бойынша жалғасатын жоспар. Сондықтан ол бір күнде істелетін жоба емес. Ол әрі қартай жалғасады. Оның енді өзім келгеннен кейін елбасына дауыс бердім 26 сәуір күні. Содан кейін екінші күні мынау жеңімпазға форум болды. Сол форумда сөз сөйледім. Сол сөз сөйлегенде мен ауданда. Ауданда. Елбасының айтқан сөзін халыққа жеткізе алдым деп ойлаймын. Өйткені мен елбасы өз сөзінде қорытындылай келе айтты. Ал енді құрметті осы сессияның қатысушылары, делегаттар, сіздер әрбір өкілдері осындай әрбір жерлерден келіп отырсыңдар. Сондықтан түкпір-түкпірден Қазақстанның. Сондықтан сіздер деді, менім еліме, жұртыма, меннен сәлем айта барыңдар деді. Содан кейін ата заңымыз бойынша әрбір адам өзінің құқығын орындап, өзі осы сайлауға қатысу керек деді. Сондықтан менді біздің аудан 100-ге жуық пайызға барлық сайлау дауыс берді. Одан кейін 100-ге жуық дауыс елбасына беріп отыр. Соны енді өзім ойлайым. 100%-ға жуық. 100%-ға жуық дауыс берді. Сондықтан енді елбасына ол біз тапсырып отырмыз келешегімізді, болашағымызды, өзің немереміздің болашағын, келешегін. Өйткені мен де немерелерім бар, балаларым бар, мен болашағымды ойлайым. Біз өйткені елбасымен бірге сол алдымызда қойған жаңағы мәңгілік ел жоспарын, мега жобасын, соны барлығын бірге орындауымыз керек. Сондықтан мен ойлайым, оны енді әрбір адам ұлы Абайдың нақыл сөзін, ақыл қайрат бәрін жеңбек деп, даму жолында тек қана еңбек етіп алға баса беруіміз керек. Алға басып еңбек етсек, сонда біз осы жобаларды орындаймыз деп ойлаймын. Бұл мерейтойлық сессия болды, үш тілділік мәселесі көтерілді. Қандай міндеттер айқындалды? Үш тілді былай айтқанда айтып өтті елбасы. Елбасы айтқанда былай деді, мына балабақшада қазір үйрете бастаса деді, қазіргі балалар іліп әкетеді сол тілді де бәрінде. Ал енді бізде ол үш тілде қазір бастауыш сыныптарда үйреніп жатыр. Одан кейін енді біз қазақ тіліне ондай нен етпейміз, өйткені бізде 90% қазақ тұрамыз Уәлихан ауданында. Біздің мынау мемлекеттік тілге біздің іс қағаздарымыз 2004 жылғы көшірілген. Сондықтан бізде қазақ тілінен ондай неміз жоқ, өйткені барлық іс қағаздар бізде қазақ тілінде жүреді. Мынау іс шаралар барлығы қазақша жүргізіледі. Мынандай үлкен сондай іс шараларды біз екі тілде өткіземіз, үш тілде өткіземіз. Нұрсұлтан Назарбаев планетамыздағы 30 лайықты ұлттың біреуі атану үшін бірінші кезекте 21-ші ғасырда аса танымал мәдениеттердің қатарында болу шарт.
біз Қазақстанның әлемдегі 30 жоғары мәдениетті қоғам шоқ жұлдызына енуін қамтамасыз етуге тиіспіз деді. Осы туралы өз пікіріңізді білдірсеңіз. Енді біз әрбір өзіміз қазір біліп отырмыз біз. Елбасы біздің, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бізді барлық мемлекетке танымал қылды. Біз бұрын ешкім білмейтін Совет үкіметінің құрамында болғанда бізді былай айтқанда Қазақстанды ешкім біле қойған жоқ. Қазіргі күнде бізді жер шар біліп отыр. Біздің әрбірдесін осы елбасының осы алдымызға қойған жолдауы, ол біздің жоспарымыз. Ол жоспарды біздің шет мемлекет пайдаланып отыр, әрбір мемлекет. Сондықтан мен ойлаймын, міне біздің алдымыздағы қазіргі жобамыз, мынау көрме Экспо 2017. Біз ол көрмеге дайындалып жатырмыз жан жақты. Жасыл экономика деп жатырмыз. Әрбір осы қазіргі теледидардан көрсек, кішкентай балаларға дейін мектепке дейін жақсы-жақсы инновациялық техникаларды осы пайдалануға әкеліп көрсетіп жатыр. Сондықтан мен ойлайым, біздің Экспо 17-де біз Құдайға шүкір жақсы-жақсы нәтижеге жетеміз. Міне, өнді Қазақстан Халқы Ассамблеясының 20 жылдық тарихына осындай кітап бізге таратты осы ассамблеяда. Сессияда, иә? Сессияда таратты. Бұл 2015 жылы шығарылған кітап. Керемет, өзім жай бәрін оққан жоқпын. Бұл тарихи, сол 20 жылдық тарихын танысып, жай былай нетіп шықтым. Өте жақсы суреттер бар. Бұл енді мынау 20 жылдық біздің енді биылғы жыл ассамблеяның 20 жылдығы. Ол ассамблеяның 20 жылдығының аясында бізде өтеді ұлы жеңістің 70 жылдығы. 550 жылдық біздің хандығымызға. Және де біздің атазаңымыздың 20 жылдығы. Осы 17 миллион халқымыз бәрлігі бірлігі бірігіп, тұтастық, достық, толеранттық бәрлігі болса, біздің мынау алдымызда қойған жоспар, ол міндетті түрде орындалады. Өйткені біздің мемлекетіміз достығы жарасқан, ресурсымыз бар, халықтың бірлігі бар, одан кейін қазынамыз мол, байлығымыз мол. Енді бізге тек қана Еңбек етсек, осы алдымыздағы жоспардың барлығын орындап, экспонды жоғары деңгейде өткіземіз деп ойлаймын. Ауданда ассамблеяның маңызы мен қоғамдағы рөлі, елдегі ұлтаралық татулықты насихаттауда қандай жұмыстар жүргізілді? Біздің ассамблеяны былай айтқанда қолдау жөнінде жүргізетін жұмыстар бізде өзіміздің енді Уәлихан ауданында 4 этномәдени орталығы бар. 2 славян орталығы. Біреуі Сударушка, и біреуі Берегине. 2 славян орталығы. Одан кейін мәдени орталық ол. 2 қазақ орталығы бар. Ол біреуі Шапағат, екіншісі Атамұра. 4-ті. Ал енді одан кейін мектепте, Ақбұлақ мектебінде бір бірлік шаңырақ ашылды. Бір кабинет. Сол кабинетте барлық осы достықтың несі, қандай нелер бар, кітап бар. Қандай мынау балалардың қолынан істеген сондай қолданбалы дүниелер бар, сол барлық сол бірлік кабинетіне жиналған. Ал енді іс-шаралар, мен өзім аудандық орталықтандырған кітапхана жүйесінің директоры болғандықтан, біздің іс-шаралар міндетті түрде осы орталықтармен бірге, және де мынау ішкі саясат бөлімімен бірлігіп, мәдениет бөлімімен бәрімен бірігіп біз көбінесе жұмысты атқарып отырамыз. Ол енді мынау этномәдени орталығы Ақбұлақтан Сударушка мен Шапағат бұрыннан келе жатыр. Ол келе жатқан бұл облыс деңгейінде сол округті бірсіпіра шараларды өтті. Облыс деңгейінде. Сондықтан бұлар өзі Сударушка мен Шапағат бұл айтқанда республикалық деңгейде өз аттарын шығарған. Екі орталық. Сондықтан әлі біздің ауданымызда осы 20 жылдық ассамблеяға әлі бір сыпыра әрбір округті осындай орталықтар ашылады деп жоспарлап отырмыз. Ол енді ашылады. Жалпы Уәлиханов ауданындағы этнос өкілдерінің ұйымшылдығын неден көруге болады? Мынау ұйымшылдығын көруге болады мына іс-шараларда. 1 мамыр әсіресе біз фестиваль өткіземіз. Одан кейін парад. Шеру өткіземіз. Шеруде біз енді мекеме бойынша мекемелерге, мектептерге бөлеміз. Бірінші мектеп Украин болып шықса, екінші мектеп
татар боп шығат, үшіншілер орыс боп шығат. Әрбір мекеме сондай-сондай қандай бізде олеқан одамды. Ұлттық кеймін келді? Аға, ұлттық кеймін тігіп тұрып, міндетті түрді кейіп шығат баратқа. Ал енді оны бұлай айтқанда дастырханын жаяды. Содан кейін паратпен мына шерумен өткеннен кейін келіп сахнада салт дәстүрін көрсетеді, өлеңін айтады, содан кейін биін билейді. Сондықтан мен ойлаймын, қазіргі келе жатқан ұрпақ әрбір ұлт өкілдерінің әнін де біледі, биін де біледі, дастырханын да біледі. Сондықтан біз өзіміздің келешек ұрпақты осылай тәрбиелеп отырмыз. Жалпы 1 мамыр мерекесінің маңызы неде деп білесіз? Ол халықтың бірлігі, тұтастығы. Бір шаңырақтың астында 120-дан астам ұлт өкілдері тұрғаннан кейін біздің Қазақстанның татулығы, бірлігі осындай шараларда көрінеді. Сондықтан мен ойлаймын, біздің достығымыз жарасқан еліміз. Біз әрине мәңгілік ел болуға тиістіміз, боламызды. Мынау мәдени орталықтарда жастар ғана қалай жұмыс істейді? Жастар белсенді ме? Белсенді, белсенді қатысып отырады. Қазіргі біздің жастар, әрбір ауданда жастар орталығы бар ғой қазір. Ішкі саясат бөлімінің әкімшіліктің қарамағында. Олар енді қазіргі жастар белсенді шараларға қатысып отырады. Сол әгі жаңағы айтып отырым ғой, шеруге шығу, мынау әгі флешмобқа шығады. Әр ұлт өкіл киімдерімен 1 мамырда 1 флешмобпен шығады олар. Сосын мына лентамен 1 шаңырақ астында сол жастар, біздің жастар 1 жүреді сол. Күләш Нағымжанқызы, осы 1 мамыр мерекесіне орай өзіңіздің жүрек жарда тілегіңізді білдірсеңіз. Ал құрметті солтүстік қазақстандықтар, шын жүректен 1 мамыр халықаралық бірлік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біздің енді сондай достығымыз, жарасқан еліміз, татулық, сондай әрқашанда әрбір отбасында тек қана береке бірлік болсын. Сол жақсылық тілеймін отбасына. Осы балапандарымыз тек қана бейбітшілік өмір сүрсін. Мынау біздің бейбітшілік өмір сүріп жатқанымызда осы елбасының арқасында. Сондықтан әрқашанда мынау кішкентай балапандарымыз тек қана жарқырап тұрған күнді ғана көрсін. Бұлт болмасын. Сондықтан тек қана жақсылық, елімізге тыныштық, осындай тек қана алдымыздағы жоспарды міндетті түрде мәңгілік елге бағындыра берейік. Күләш Нағымжанқызы, осымен диалог бағдарламасы тәмам. 1 мамыр мерекесі құтты болсын. Еліміздің бірлігі жараса берсін. Ашық аспан астында өмір сүрейік. Құтты болсын мереке. Рахмет, жұмыстарыңызға жетістіктер тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арнайы эфирде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.